Сәлеметсіздер ме балалар? Бірінші сынып ана тілі 82-ші сабақ. Заттың сынын білдіретін сөздер. Бірінші жаттығу, мәтінді түсініп оқы. Тігінші құс. Құйрығы ұзын, кішкентай құстың ұя салуы ерекше. Ол екі үлкен жапырақты беттестіріп, жиегін тігіп шығады. Оның ішіне мамық төсейді. Жапырақты тігу үшін жіпті пайдаланады. Жіпті мақтадан немесе өсімдік мамығынан иіреді. Осылайша ұя дайын болады. Тігінші құс Үндістанда мекендейді. Мәтін Қарлығаш хрестоматиясынан алынған. Ал енді балалар, осы мәтін бойынша тапсырмаларды орындайық. Кішкентай құс ұясын қалай салады? Кішкентай құс ұясын ерекше салады. Ол ұя жасау үшін үлкен жапырақтарды пайдаланады. Үлкен жапырақтарды беттестіріп, оны тігіп шығады. Ұя тігу үшін нені пайдаланады? Ұя тігу үшін кішкентай құс жіпті пайдаланады. Келесі сұрақ: бұл құсты неліктен тігінші құс деп атайды? Себебі ол ұясын жіппен тігіп жасайды. Сол себепті тігінші құс деп аталған. Тігінші құс қайда мекендейді? Тігінші құс Үндістанда мекендейді. Екінші жаттығу: орны ауыстырып берілген сөйлемдерден мәтін құрап жаз. Менің анамның аты Назгүл. Ол өте өнерлі адам. Анам бізді ісмерлікке баулып келеді. Қандай сұрағына жауап беретін сөзді тап. Балалар, бұл жерде қандай деген сұраққа жауап беретін сөз өнерлі деген сөз. Үшінші жаттығу: меңзер бағыты мен тігіншінің ережесін тауып жаз. Балалар, әріптерді меңзер бағытымен оқитын болсақ, 7 рет өлшеп, 1 рет кес деген сөз шығады. Төртінші жаттығу: көйлектің сынын білдіретін сөздерді тауып айт. Көйлек қызыл, ұзын, әдемі, жұқа. Бұл сөздер қандай деген сұраққа жауап береді және де заттың сынын білдіретін сөздер. Балалар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздерге бұл сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Егер де видео ұнаса, осы каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, қоңырауша белгісін басып қойуды ұмытпаңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.